Назарбаевтар әулеті жайлы шұғыл ақпарат тарады. Егер де білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін басыңыз. Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен! Арнамызға қош келдіңіздер! Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан ең үздік жаңалықтарды ең бірінші жерден болып білгіңіз келсе, видеоролик астындағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін. Ал ендеше, бастадым. Қайрат Реал ойынын көруге Назарбаевтар әулеті келмек. Назарбаевтың үлкен қызы Дариға Назарбаева тамыз айының соңында Алматыға келген. Ал Әлия Назарбаеваның айтуынша, алдағы күндері елге Нұрәлі Әлиев келеді. Осылайша, олар 30 қыркүйекте Алматы ортақ стадионында өтетін матчқа жиналмақ екен. Қайрат футбол клубының иесі Қайрат Боранбаев оның қызы Назарбаевтың немересіне тұрмысқа шыққан. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де осыған ұқсас сізге де ақпараттар сіз үшін қызық болса, видеоролик астындағы подписаться және де лайк түймесін басыңыз. Достарыңызға үлесіп, сау саламатты болыңыз.